Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Мен сіздерге бүгін лавр жапырағының адам денсаулығына пайдасы жайлы айтатын боламын. Видеоны соңына дейін көріп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Лавр жапырағы бәріміздің де ас үйімізде бар. Оны көбіне қуырылған және бұқтырылған ет, сорпа секілді тағамдарға қосамыз. Алайда бұл жапырақтың халық медицинасында көп қолданылатын біріміз білсек, енді біріміз білмеуіміз мүмкін. Оның құрамындағы эфир майы, органикалық қышқылдар қабынуға қарсы әсер етеді. Лавр жапырағы субтропикалық климатта күн сәулесінен энергия алып өседі. Сол себепті оның адам ағзасына пайдасы өте көп. Енді біз көптеген дәрі-дәрмектің орнын қарапайым жапырақтың баса алатынын білеміз. Лавр жапырағы төмендегідей аурулардың алдын алуға көмектеседі. Бірінші, диабет кезінде. Лавр жапырағының көмегімен қаныңыздағы қант мөлшерін төмендете аласыз. Ол үшін термосқа 10 жапырақ салып, 3 стакан қайнаған су қойыңыз. Тұнба 3 сағаттан кейін дайын болады. Бұл емдік сусынды күніне 3 рет, тамақтан алдын жарты сағат бұрын ішіңіз. Емделу курсы 2 апта. Сонымен арықтағыңыз келсе, 5-6 жапырақты ұсақтап турап, 1 стакан салқын су құйып, 1 түнге қалдырыңыз. Таңертең лавр суын 15 минуттай қайнатып, қақпақтың астында тағы 30 минут сақтаңыз. Қайнатпаны күніне 3 рет ішіңіз. Емделу курсы 1 апта. Одан кейін міндетті түрде 2 аптадай үзіліс жасауыңыз керек. Сусын дәмді болу үшін бал, жаңғақ, дашын, жанжабіл және де кардамон қосып ішуіңізге болады. Сонымен қатар ауыз қуысы ауруларына да қарсы болады. Егер аузыңыздан жағымсыз иістер шықса, сіздің қызыл иегіңіз ісінсе, қанжел, стоматит, гингивит секілді ауруларға ұшыраған болуыңыз мүмкін. Олардың алдын алу үшін тамақ арасындағы үзілісте лавр жапырағын шайнаңыз. Нәтижесіне көзіңіз жеткізесіз. Сонымен қатар ұйқысыздыққа ұшырасаңыз, лавр жапырағының иісі дәрілік шүйгіншөптен кем тыныштандырмайды. Жастығыңыздың астына бірнеше лавр жапырағын салып жатсаңыз, жаңа туған нәрестедей ұйықтайсыз. Бұл әдіс балаларға да пайдалы. Мұндай хош иістен бала керемет қалың ұйқыға кетіп, түн ұйқысын мүлдем бөлмейді. Ара шаққан кезде. Ара шағып алған кездегі сезім бәріңізге де таныс шығар. Егер сондай жағдайға тап болсаңыз, лавр жапырағын ара шаққан жерге қойып, байлап тастаңыз. Қабыну тез арада кетеді. Және де соңғысы үйіңіздегі ауаны хош иістендіреді. Лавр жапырағының құрамында эфир майы болғандықтан, үйіңізді залалсыздандыратын қасиетке ие. 10-15 жапырақты алып қайнатып, бөлмелеріңізге қойыңыз. Бірнеше минуттан кейін керемет хош иіс шығатын болады. Сонымен қатар лавр жапырағын өртеудің де пайдасын айта кетейін. Егер сіз лавр жапырағын бөлмеңізде өртейтін болсаңыз, сіздің бөлмеңізге таза ауа алып келеді. Сонымен қатар шаршау мен күйзелісті де басады. Және де лавр жапырағын өртеген кезде үйдегі жәндіктер де жоғалады. Жәндіктер лавр жапырағының иісін ұнатпайды. Сол үшін одан құтылудың амалын жасап, үйіңізден кететін болады. Достар, осымен видеоның соңына да келіп жеттік. Видео сіздерге ұнады деген ойдамын. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.